Қандай қателік істесең де, қанша рет қателессең де, өзіңді кешіре біл. Себебі бұл өмірде жаңылмайтын жақ, сүрінбейтін тұяқ болмайды демекші, қателеспеген адам жоқ. Қате деген негізі бізде өте негативті қабылданады. Бірақ қателік жібермей адамның бір нәрсені үйренуі мүлдем мүмкін емес. Ол табиғаттың заңы. Сондықтан да бұл жердегі ең басты үйренетін дүние: қателік жібердің бе, өзіңді кешіре біл. Бұл ең басты қағида. Өзін өзі кешіре білген адам өзгеге де мейіріммен қарайды. Өзіңнің жан дүниең мейірімге толы болса, айналаңдағы әлем де мейірімге тола түспек. Сондықтан өзіңмен өзің тепе-теңдікте бақытты өмір сүргің келсе, қандай қателік жіберсең де, қанша рет жіберсең де, өзіңді кешір. Себебі бұған сен лайықтысың, сен адамсың. Бұл дүниеге бір нәрсені үйреніп, содан ләззат пен бақыт алуға келдің. Бақытты бол.